ютубта бір орыс кісі айтады осындай, алаш деген вообще автономия болмаған, Әлихан Бөкейхан тәуелсіздікті аңсаған деген бәрі өтірік деген сияқты ше. Мен үшін не маңызды? Қазақ елінің дамуына қызмет етуі маңызды, ең бастысы. Кім репрессияға ұшырамай қалған алаштықтар танымал? Мұхтар Әуезов. Подозрение бар бәрі, Мұхтар Әуезов что-то нечисто мынау. Рысқұлов ше. Кеңес үкіметінің идеологиясымен бірдей болды ғой, дұрыс па? Иә. Ол неге атылып кетті? Мысалы, қазір Алашорда үкіметінің адамдарын айтып жатырық та, олардан ұрпақ қалмады емес, қалды, бірақ кімдер олар? Қай тілде сөйлейді олар, мысалы? Жестко ғой брат, мына сұрағын. Тәлфиға тарихшысы ма не деген комментарий. Айсұлтан молодец, Айсұлтан жарайсың. Армысыздар құрметті көрермендер, Әлімжан Асқар YouTube арнасында біздің подкасттың бірінші шығарылымы, себебі осыған дейін пилотты шығарылым болған, алғашқы шығарылым Алматы подкаст студиясында түсіріп отырмыз. Подкастымызда аты сұрақ, және мен Әлімжан Асқар, мен өзім достарым шақырдым, әдеттегідей Ерлан, әртүрлі ғылымдар, барлық ғылымдар докторы ма? Ерланға қай тақырыпты айтуға болады десем, кез келген деді ғой. Шахматтан басқасын бәрін шақырамын деді. Сондықтан бүгін біздің тақырыбымыз шахмат деді. Бүгін біз Алашорда жайлы сөйлесеміз. Жалпы Алашордаға қатысты қандай сұрақтар бар, соның барлығын қоюға тырысамыз. Қандай да бір жүйе болады деп айта алмаймын. Ойымызға келген сұрақты айтып кете береміз. Және Алашорда жайлы сұрақтарға егжей жауап беруге көмектесетін Айсұлтан, Айсұлтан бірақ алаштанушы емес, Иә, мен алаштанушы емеспін. Бірінші кезекте рахметімді білдіргім келіп тұр саған, Әлімжан, шақырған үшін. Екіншіден өзімді шамалы болса да таныстырып өте кетейін. Мен алаштанушы емеспін. Бірінші кезекте жай ғана алаш мұрасына қызығушы адаммын деп айта кетейік. Өте қатты ұнайды. Жүрегіме жақын тақырып. Бірінші шығарылымда бізде де подкаст емес деп өтіп қояйын. Екінші шығарылымда мойындай салдық қой подкаст екеніне. Бексұлтан Көлімқосов, менің досым. Ассалаумағалейкум достар. YouTube жұлдызы. Енді кішігірім бар деп қояды. Алашорда туралы тақырып болды. Маған да өте қызық. Соңғы негізі бұрын бір 10 жыл бұрын ондай қатты алаш деген сияқты болған жоқ. Или интернет болмағаннан кейін ба, осы соңғы бір 3-4 жылда осы пабликтерді қараймын, нені қараймын, осындай Алашорда тақырыбы қатты жоғары көтеріліп жатыр. Ютубта видеолар болсын, комментарийда посттар шықса, жаңалықтар шықса. Осыдан 10 жыл бұрын Қазақстанда өмір сүру кішкене жақсырақ болған ғой. Қазір қиындау болып жатыр да өмір сүру, адамдардың тұрмысы нашарлап жатыр, соған байланысты ностальгия туындап жатыр, Білмеймін, оған келіспеймін мен 100%. Оған мен де келіспеймін деп айта аламын. 1917 жылы құрылды. 100 жылдығына байланысты болды онда, 100 жылдығы болды. Кішкене тойлады. Алаш десек, жалпы, 1917 жылдан бастағанымыз кішкене дұрыс емес болады. Себебі 1917-тен бұрын Алаш партиясы, жалпы Алашорда үкіметі ол бір аспаннан салбырап түскен бір құбылыс емес. Өзінің ұзақ жылдар бойы даму барысында келген партия келген. 1905-тен алсақ болады. 1905-тен алса болады көбісі, көптеген ғалымдар 1905 жылдан бастап санауын бастайды. Неліктен? Себебі осы кезде қазақ жерінде қарқаралы петициясы жарияланған болатын, және де осы қарқаралы петициясынан басында алаш зиялылары тұрған болатын. Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы, Мұржақ Дулатұлы барлығы 10 мыңға жуық қол жинап, осы петицияны сол кездегі Орыс империясына жолдаған болатын. Қазақ халқымыз. Не петиция? Госдумаға ма? Ол қарқаралы петициясының негізгі мақсаты қазақ халқының қазақ жеріндегі ауыр тұрмысын көрсетіп, осыған бір жағдай жасау болатын. Ал кімге жазылған? Николай ма? Екінші Николайға жазылған. Енді 1905 жылы ол кезде кім бар? Николай болды. 1905 жылы ол кезде әлі 1905 жылы ол кезде әлі Орыс империясы бар, сондықтан Орыс императорының атына. Мысалы Николай екіншімін 1905 жылы мына жақта революция басталайын деп жатыр, жайлап жексенбі хан төгіс болды. Қазақтардан хат келіп тұрса, кто есть дейтін сияқты ғой, мысалы Николай
енді екінші сорттың адамдарына қараған сияқты сол кезде қазақтар. мүмкін олай да қараған болар, бірақ енді қарқаралы петициясының жалпы несін қарау керек, күшін қарау керек. Ол петицияға кем дегенде 10 мыңға жуық адам қол қойған 10 болатын. мың адам өте көп. Ол кездегі қазақ халқы үшін қазіргі таңның өзінде де бір қазіргі петиция бір жинау керек болса 100 мың лайк жинаған сияқты болып тұр ғой примерно. Солай болар, иә. Ал қазіргі таңның өзінде мысалға әртүрлі петициялар жарияланып жатады ғой интернетте. Жаңағы үй жануарларының жағдайын жасайық, ананың жағдайын жасайық, мынаның жағдайын жасайық дегенде, соның өзінде петициялар онлайн жасалғанның өзінде де ешбір қиындықты туғызбайды. Соның өзінде де бір көріп жатпайсың, бір 50 мың 100 мың қол жинап жатқан. Сондықтан сол кездегі қазақ елі үшін 10 мыңнан астам жиналған қолмен петицияны елемеу мүмкін емес деп ойлаймын. Жақсы, бірақ оның нәтижесі қандай болды сонымен? Елемеді деп айтуға келмейді. Ол петицияның ең басты нәтижесі қазақ халқының жалпы өзінің құқықтарын қорғауға болатындығына көз жеткізгендігі деп айтса болады. Ол сол петиция түсінікті, ол жерде жазылып тұр. Бізде қазақта қазір проблема, аштық, жағдай нашар болып жатыр. Енді аштық деп айтуға келмейді ол кезде, аштық. Ашаршылық деген жоқ ма әдейі? Аштық деп жатыр адамдар. Кедейшілік, мал жаятын жерлер жоқ, барлық құнарлы жерлерді Орыс империясынан келген азаматтар алып алды дегендей. Сонда біз проблеманы одан да алдында алу керекпіз ғой. Мысалы, крепостной право отмена болды. Одан кейін орыстардың тұратын жері болмады да, қазақ жеріне бардыңдар, сол жақтағы жері шүйгін жерлердің бәрі сендердікі деді. Орыстар келді, қазақтың жері тартып алды. Біздің тұрмыс тіршілік нашарлай бастады. 1905 жылы білімді азаматтар кішкене проблема бар екенін түсіне бастап шешу керек деді. Шешу керек деді. Олар білімді, себебі оларға орыстар білім берді. Орыстар не үшін білім берді? Себебі сол жерде басқаратын қазақтар кейін патшаға қызмет етеді деп ойлады. Ол да негізі өте қызық мәселе. Лақтырып кетті бірақ. Сол кездегі кейбір орыстың шенеуніктері осындай жағдайдың қалыптасуы мүмкін деп ескерткен де болатын. Біздер қазір осы қазақ балаларға мықтылап тұрып білім береміз, сосын сол білімін керісінше бізге қарсы қолданбайды ма деген күдік оларда туындаған болатын. Бірақ сол кездегі шенеуніктер мүмкін ондайды елемеген де шығар. Ондай қауіптің төнуі болар екен деп мүмкін ескермеген де шығар. Сөйтіп жақсылап тұрып білімін берді. Ресейдің ең бір озық университеттерінде, Қазан қаласы, Петербург, Мәскеу қалаларында университеттерде, жоғары университеттерде оқуға мүмкіндік берді. Қазірдің өзінде оқи алмаймыз ғой біз Қазан қаласында. Қазіргі таңда жағдайым жетіп тұрған өзінде де Қазан қаласында, мысалы Мәскеу, Петербург қаласында оқыған қазақ студенттерге бір ерекше бір студенттер ретінде қарастырып. Мысалы сол кезде бұл мүлдем бөлек деңгей болатын. Сондықтан негізі орыс шенеуніктері бір қателесіп кеткен болады десе де болады. Себебі біздің қазақ балаларға сондай мықтылап тұрып білім бергендері. Қазақ балаларына білім бергенде бәрібір сол заман келе жатқан жоқ па? Мысалы Әлихан Бөкейханға орыс мектебі білім бермесе, ол бәрібір Әлихан Бөкейханов болып қалыптасар ма еді? Арабтың білімін алып болсын, молданың білімін алып болсын. Мүмкін қалыптасар ма еді? Біз онысын білмейміз ғой. Ал оған дейін қандай процестер туындаған, және де қандай процестер туындауы мүмкін дегенге келсек, осы орыс жерінде қазақ студенттерін білім алатындай мүмкіндігі туғанға дейін біздің қазақтың балалары Ресейде оқыған жоқ, ондай мықты білім алған жоқ. Сондықтан халықты осындай өзінің құқығын қорғай алатындай саяси жолмен төтеп беруге болатынын білмеді десе де болады. Ерланға сұрақ бар. Енді мен айтқым келген бір мәселе, Алаш қозғалысында жаңа петиция жариялады, өзінің Айқап Қазақ деген журнал газеттерінде әртүрлі мақалалар жариялап, қазақ халқын ағартушылықпен айналыса бастады ғой. Бірақ сол қазақ халқының басым көпшілігін оқу, жазу білмегендіктен емес, былайша тыңдағысы келмеді. Неліктен сол кезде қазақ халқы Алашты қолдамады дегендей бір сұрақ қойған. Соған келеді. Сұрақ жаман қиын болып жүрді ғой. Мына жерде әңгіме былай да, жаңа сен айтып отырсың ғой, сен де берсең болады ғой? Болады, әрине.
мысалы Петербургда өте мықты білім алды деген сияқты ше. Бірақ ол кездегі қазақтар мойындамады ғой ол білімді. Оны білім деп те қабылдамады ғой. Оны ол мәселемен қалай қараймыз? Ол кездегі қазақтардың тұрмысына бір көз жүгіртсек, жалпы білім ол кезде қазақ даласында аса болды ма болмады ма? Ол жерде әңгіме жаңағыдағы халықтың арасында жазу сызу білетіндер де болды ғой. Болды. Сол жазу сызу білетіндер солар оқып беріп отырды қарапайым халыққа олардың идеяларын. Бірақ қарапайым халық оларды қолдаған жоқ. Яғни қарапайым халықтың өзінде сол кезде скептика болды да оларға қарсы. Любой жерде бар ғой бізде де мысалы оппозиционерлер шығып жатыр, ешкім қолдап кете салмайды ғой, күшті екен деп. Стабильность деп. Бұл жерде тұрақтылық деп ойлаймын ғой. Мысалға алдымда тамағым бар, басым аман, маған бір демократияның қажетіне, маған бір сайлау керек екен, оның қажетіне. Сол кезде де шүкір түсінбеген деген ойлаймын. Главный соғыс жоқ деп отырған адамдар болған ғой. Басымыз аман болсын дегенде сияқты. Бірақ действительно соғыс отқан бірақ. Ол кезде ол таңда қазақ мысалға 20 ғасырға дейін басынан қаншама қиын қыстау кезеңдерді өткізді, соғыстарды өткізді. Сол кезде бір жуастанып қалған шығар мүмкін. Ең басты бейбітшілік болсын, аман болсын, ешқандай да демократияның қажеті жоқ, ең бастысы. Егер Мыржақып Дулатовтың және Шәкәрімнің өлеңдеріне, жазуларына қарайтын болсақ, олардың өздері демократияға қарсы болған болып шығады. Ол кезде халықта ақымақ емес еді ғой. Тек қана орыстардың білетін жаңағы юридический факультетінде оқыды деген кезде біз айтатын біліміміз сол ғой. Басқа нәрсені оқыды деп айта алмаймыз ғой. Тек ауыл шаруашылығына қатысты оқыған болуы мүмкін, және Халел Досмағамедовтың медицинаға қатысты оқыған болуы мүмкін. Бірақ басқа бір инженерия, бір математикадан ондай прорыв деген сияқты бір деңгейлерді оқыды деп кесіп нақты айту қиын ғой. Енді сол юридическийді оқығанымен бізде қарапайым халықтың жаңағы скептикамен қарағаны қызық та оларға қарсы. Неліктен скептицизммен қарады дегенде, мен ойлаймын, неліктен бірінші кезекте жалпы қазақ елі сол кезде қазақ жұрты Алашты қолдамады деп айтуға келмейді. Біріншіден. Алаштың жаңағы бөлімшелері бүкіл Қазақстан бойынша болды. Бүкіл Қазақстан бойынша ма? Бүкіл Қазақстан деп батыста болды. Батыс Алашорда мысалға. Осы мен түсінбейтін нәрсем бар. Алашорда мемлекеті қазіргі Қазақстанның үкіметі қазіргі Қазақстанның территориясын толық қамтыған жоқ қой бәрібір. Мен Түлкібастан мысалы оңтүстік Қазақстан облысында Алашорда болған жоқ қой. Бізде Түркістан автономиясы болды. Түркістан республикасы ма? Түркістан автономиясы болды. Тұрар Рысқұлов бізде мысалы, мен ауылымда Тұрар Рысқұлов. Ол Алашордаға қатысы жоқ қой оның. Алашордаға қатысы жоқ оның. Керісінше келек онда сол жаққа қарай. 1905-тен өттік қой теория. Сондай петиция жазады, ол жақта өздері жексенбіде қантөгіс болды. Николайдың авторитеті азайып жатты. Госдума құрылды. Госдумаға қазақтар мүше болды, Қазақтар мүше болды. Әлихан Бөкейхан ішінде мүше болды. Бірімжанов дегендер бар. Біріншісінде, бірақ біріншісін тез таратып жіберді деген. Мүше болды бірақ. Екіншісіне мүше болмады, екінші созыв деген сияқты ғой, Екіншісіне жоқ. Сосын 1905 пен 1917-нің арасында Алаштың зиялылары не істеді деген бір сұрақ туындауы мүмкін. 1905 жылы Алаш зиялыларының жасы нешеде болды? Кім? Әлихан Бөкейханов дегендер бәрі құрдас қой? Әлихан Бөкейхан 1866 болса, 1905 жылы ол 39-да кеп уже ел ағасы болып қалған. Мұстафа Шоқайлар ол кезде 19-да. Енді қара, үш адамды білемін, мысалы кейінгілерін келтіреміз ғой. Алашордада Әлихан Бөкейхан, мына жақта Түркістан автономиясында Тұрар Рысқұлов, сосын Түркістан автономиясы емес, басқаша аталады, Қоқан хандығы, бірақ тоже бір Түркістан, біздің Қырғызстан жаққа қарай, Алматы жақта, ол жақта Мұстафа Шоқай басшылық болды. Қоқан, Сонда үш қазақ үш түрлі мемлекеттің басшысы болды. Негізі үш түрлі автономияның. Негізі әсіресе Қоқан автономиясы мен Алашорда үкіметіне байланысты көптеген сұрақтар туындайды. Қоқан автономиясы мен Алашорда үкіметі екеуі бір болды ма, бір болмады ма дегендей. Идеясы бір болды ма деген ба? Идеясы жалпы саяси құрылымы дегендей. Оны айта кету керек. Әлихан Бөкейханның жоспары бойынша Алашорда үкіметі әр мықтылап аяғына тұрған соң Қоқан автономиясына сол орталық Азияны мекендейтін түркі
халықтары алашорда үкіметіне енуі керек болатын. Сол кездегі Қоқан автономиясынан басшысы болып Мұстафа Шоқай болған болатын, ал Мұстафа Шоқай Әлихан Бөкейханның шәкірті. Сондықтан ол шәкірт міндетті түрде өзінің ұстазының артынан еріп бару керек еді. Әлихан Бөкейханды мақтан етеміз, мысалы біздің бірінші президент деген сияқты. Тұрар Рысқұлов, Мұстафа Шоқай былай шетте қалып кететін сияқты. Тұрар Рысқұлов пен Әлихан Бөкейхан Мұстафа Шоқайды бір қатарға жатқызбаған дұрыс, біріншіден. Себебі Тұрар Рысқұлов мүлдем бөлек идея, мүлдем бөлек көзқарас. Мұстафа Шоқай мен Әлихан Бөкейхан мүлдем бөлек позиция. Окей, Алашорда Қоқанмен бірікті, екеуі бір мемлекет, сонда келді. Мысалы бірікті дейік, сол кезде Алашорданың құрамына қырғыздар да кіріп жатыр, мысалы, иә? Қырғыздар да кіріп жатыр. Сол жердегі Қоқан автономиясына кірген халықтың барлығы Мұстафа Шоқайдың артынан еріп, жалпы Алашорда үкіметіне кіру керек болатын. Содан кейін Алаш деп аталған, қазақ деп атамаған, мүмкін кейін. Сол кезде мына жақта Түркістан болсын, мына жақта Алаш болсын, екеуі біз Оңтүстік Корея мен Солтүстік Корея сияқты болып кететін бе? Оңтүстік Корея мен Солтүстік Корея. Сұрағанды дұрыс түсінбедім. Қазақтар екі бөлек мемлекеттің азаматтары болатын еді. Мысалы Қазақстанның бір бөлігі жаңағы Алашорда үкіметінде, ал жаңағы оңтүстік жағы, Түлкібас деген райондар ол бөлек мемлекет болар ма еді дегендей сияқты ма? Мүмкін соған келер ме де. Онда бізде интернетте тарап кеткен мынандай қазір тарап жүрген бір мақалалар деп айтсақ та болады. Жаңағы Мұстафа Шоқай өзі бір мемлекеттің басшысы бола тұра Алашорда үкіметінің мүшесі болды. Ол негізінде жасырын Алашорданың жаңағы Алашордаға біріктіргісі келетін, сондай бір қуыршақ деп айтса да болады. Сондай басшы болып жүрді. Кейін жаңағы орыс үкіметі бұлар өздері бөлініп жүр деп жаңағыдай басқаша көрсету үшін кейін соңында бірікпекші болды деген сияқты сондай бір сөздер келді. Сөздер жазып жүрді. Бірақ ол нәрсені мен өзімді іздеп көрдім. Ондай ешқандай бір тарихи деректе, ешқандай құжат та жоқ ол нәрсеге. Ол просто менің ойымша бір Алашқа деген махаббаттан туындаған біреудің ойдан тоқыған әңгімесі секілді. Негізі құжатпен дәлелденбеген заттардың барлығын онда фантазия деп қарастыра берсе болады ғой, жалпы онда. Былай қарасақ. Біз әңгіме мынада ғой, біз растай алмаймыз ғой нәрсені. Растай алмайтын затты біздер растай алмаймыз, жақсы. Ал растамасақ, онда оны жоқ олай дұрыс емес деп те айта алмаймыз ғой. Біз тек қана мүмкін деп қарастыруымыз керек те оны. Мүмкін сондай деп. Тарихта болмаған нәрселердің бәрі мүмкін ғой. Тарихты кімдер жазады? Жеңімпаздар жазады деген сияқты мысалы. Бірақ мен өзім сенетінім Мұстафа Шоқай Әлихан Бөкейханның шәкірті болғаннан кейін, былай қарасақ, үлкен саясатқа Мұстафа Шоқайды алып келген Әлихан Бөкейхан. Кентишка ғой екеуі. Кентишка деп айтуға келмейді, бұл жерде шәкірт ұстаз. Себебі сондай не болған ба? Шәкірт ұстаз арасы субординация сақталды ма сақталмады ма екенін білмеймін, бірақ аралары 24 жас па 24 жыл ма сондай. Былай қарастырсақшы, бізде тарихымыздан белгілі жаңағы төрелер бір-біріне, жаңағы сұлтандар қарсы болған, өздері патша болуға тырысқан. Бізде Мұстафа Шоқай да төре, Әлихан Бөкейханов та төре. Олар екеуі екі бөлек мемлекет құрғысы келмеді ма, екі елдің патшасы болғысы келмеді ма, не болмаса екеуі де бір елдің патшасы болғысы келді, сондықтан бірге алмады деген. Бұл теорияға қалай қараймыз? Әлихан Бөкейхан төре, ал кім? Мұстафа Шоқай да төре. Қыпшақ қой. Мұстафа Шоқайдың бір керемет айтқан бір сөзі бар деген, қазақтар Қыпшақ деген ұлт жоқ, қазақ деген ұлт бар. Егер де барлығымыз мен Қыпшақтың төресімін, мен Арғынның төресімін, мен жаңа Найманның төресі болатын болсақ, онда біздер азғындаймыз дегендей сияқты. Сондықтан бұл жерде Мұстафа Шоқайдың бір саяси амбициясы болды деп мен айта алмаймын. Бұл жерде барлығында Әлихан Бөкейхан болсын, Мұстафа Шоқай болсын, барлығында бір көздеген мүдделері жалпы осы қазаққа бостандық алып келіп, просто кейде жақсы өмір сыйлау. Әкесіне ұлдары қарсы шығып жатқанда шәкірттер ұстазына да қарсы шыға беретін шығар. Әрине, бірақ керісінше де мысалдар бар деп ойлаймын мен. Просто сен өзің қалай ойлайсың, егер Мұстафа Шоқай Алашпен бірігейік десе, артынан ерер ме қырғыздар мысалы? Ерер деп ойлаймын, себебі сол кезде Мұстафа Шоқайдың беделі өте мықты болды. Окей, сонымен жаңағы оралайық, Алашорда мен Түркістан мына жақта болды дейік, сонда екі мемлекетте дедік қой қазақтар. Сонда тарихқа қазір қарасақ,
онда Қазақстан болып біз кеңес өкіметінің республикасы болып қалыптасып осы территориямызды сызып алғанымыз түбінде дұрыс болған екен ғой, иә? Дұрыс болды деп айтсақ ертең иә, оңтүстік Корея, солтүстік Корея болып отыратын едік. Мен Түлкібастан, сен Астанадан, екеуміз екі түрлі мемлекеттің азаматтарымыз. Түркістан автономиясы мен Алаш автономиясының саяси құрылымдары мүлдем бөлек қой негізінде. Өйткені Алаш автономиясы ол зайырлы мемлекетті қалады. Зайырлы мемлекет. Ал Түркістан автономиясы ол ислами мемлекет болуды қалады. Яғни діни нәрсені негізге ұстады. Мұстафа Шоқайдың жаңағы айтып жатырмыз ғой, Тұрар Рысқұловтың жаңағы Түркістан автономиясына өзге халықтардың бірігуі де сол ислам себепті болды. Мен басында жаңағы айтқаным, олардың білім деп мойындамады дегені, олардың өздерінің көкілташ медреселері болды, Бұхараның медреселері болды. Олардың Мәскеудің, Петербургтың, Қазанның білімін мойындаған жоқ. Ал біз айтып отқан Алашорда үкіметінің жаңағы мүшелері, олар Уфадан білім алды, Қазанда білім алды, бірақ татар молдаларынан сауат ашқандықтан оларды жадидче деп оқығанбыз. Жадидче деген яғни модернистер. Олар исламға деген бөлек көзқараста қарайды, яғни хиджаб кимей қойса да болады деген сияқты сондай көзқарастар болды да. Қазіргі Қазақстанның 2021-дегі көзқарастары қандай болса сондай болды. Ал Түркістан автономиясы оған қарама қайшы болды деп айтсақ болады да. Оны қалай біріктіруі мүмкін еді ол кезде? Басшы қайда барады, халқы соның артынан еріп кетер еді деп ойлаймын. Ал Мұстафа Шоқайдың Алашорда үкіметімен ешқандай да бір түсініспеушілігі, жаңа дінге байланысты бірінші кезекте түсініспеушілігі болмады, сондықтан оп-оңай ғана бір-біріне қосылып кетер еді деп ойлаймын. Неге олай айтамыз? Біздің Мұстафа Шоқайға бағынып, яғни Түркістан автономиясы құрылуына себеп болған өзге халықтардың бірігуі сол ислам тұрғыдан еді ғой негізінде. Шоқайдың авторитеті үшін емес, иә? Шоқайдың авторитеті үшін емес, оның қандай да бір дипломатиясы үшін емес. Ол сол жаңағы ол егер Алашорда мемлекеті ислами болған кезде әп-сәтте бірігуі де мүмкін еді. Өйткені Алашорда үкіметінде жадидче емес, жаңағы Бұхара медресесінен, Көкілташтан, Ташкенттен білім алғандар да болды. Және өздерінің мақалаларын солай жариялап жүрді. Оған мысал жаңағы айтқан Шәкәрім мен Міржақып. Бірақ олар өздерінің идеяларын жаңағы мақала түрінде таратып жүрді да, бірақ саяси аренада өздерінің амбициясын көрсеткен жоқ. Не де болса, менің ойымша, бұл жерде діни келіспеушілік деп те айтуға болмайды деп ойлаймын. Осы аса ондай қатты келіспеушілік болмады деп те ойлаймын. Сондықтан екі автономияның бір-бірінен бірігіп кетуі бұл тек қана уақыттың көлемінде болар деп ойлаймын, менің ойымша. Хорошо, онда Қазақстан тарихын айтқан кезде біз Алашорда жайлы айта берсек болады, потому что бәрібір қоқан соған бірігетін еді, бүкіл территория осы қазіргі территория болатын еді деген сияқты ма? Сонымен 1905 жылы біз хат жібердік, біздің жігіттер хат жіберді, ағаларымыз. Бабаларымыз деген ғой. Ана суретте жас көргеннен кейін солай қалып кетті. Мағжан Жұмабаев әрдайым бір жас адам ұқсап. 1905 жылы хат жібердік, одан кейін 17 жылға дейін не болды? 17 жылға дейін 1905-те хат жіберілді, әрқайсысы өздерін жаңа саяси қырынан көрсете бастады. Сол кездегі Орыс империясы оларды қара тізімге салып, сөйтіп жайлап қудалай бастайды. Сөйтіп ішіндегі Әлихан Бөкейхан болсын, Ахмет Байтұрсынұлы болсын, Міржақып Дулатұлы болсын, барлығы да бір-бір реттен түрмеде де отырып шығады. Ал сол 1905 пен 17 жылдар аралығындағы ең басты событие. Ең басты оқиға деп мен 1913 жылғы жаңа Қазақ газетінің ашылуын айтар едім. Әлихан Бөкейхандар түрмеге отырды дейсің ба, бір реттен? Сепаратист деген айып тағылды ма? Сепаратист, жалпы жаңағы бүлікші дегендей қара тізімде болып, жапон тыңшысы барлығы да себебі олар. Сол кезде жапон. Қай жыл соғысты? Бірінші дүниежүзілік соғысқа байланысты ғой. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін. Өзі жапондармен Ресей империясы 1904-1905-те соғысты ғой. Жоқ, мен айтқаным, ол сол КСРО кезінде жапон тыңшысы болды деп есептеді. Ал Ресей империясы болып тұрған кезде не үшін отты? Ресей империясы кезінде соғысқан. Сондықтан ол жапондар сол кезде уже сыртқа жау ретінде қарастырылады. Негізі КСРО құрылатын кезде олар сыртқы интервенция жасаушылар ретінде. Интервенция деген не ол?
сырттан қаржылай және де қазіргі не сияқты ма андай иә жоқ әскери бойынша ол әскери бойынша шетелден донат келеді деген сияқты иә бірақ ол бүлік шығару үшін қару жарақ үшін 1913 жылы қазақ газеті құрылды дейсіз ма 1913-те қазақ газеті құрылды. Сол қазақ газеті жалпы қазақтың мұңын жырлаған ең мықты газет болды деп айтса болады. қалай таратылатын ол мысалы Семейде шығатын ба ол газет Орынборда шығатын Семейге қалай жететін атты арқылы ма шыны керек ол жағын мен почта болған жоқ па ол жағын қазақ жерінде болған жоқ қой жоқ Орынбор Ташкент бар ғой пойызбен иә сонымен таратылды. Жалпы бұл газеттің мықтылығы сонша бұл халықта қолдан қолға тарап жүре беретін. Қазіргі проблема болған жоқ деп ойлаймын. Бізде мынандай нәрсе бар да, біз қазір жаңағы еске алған кезде көбінесе осы Алаштың идеясын ғана аламыз да. Түркістан туралы бізде көп айтыла бермейді негізінде. Неге сол? Сол неге айтылмайды? Маған обидно мысалы, мен Түлкібастың жігіті, маған Семейдің жерінде құрылған және ол кезде бөлінбесе бауырым діни емес, басқа діни емес, жаңа зайырлы емес, зайырлы болғанына байланысты айта беремін. Зайырлы діни емес, осы екеуінен бөлек тағы да партия болды бізде. Болды. Ол 300 партиясы. 300 партиясы, ол партияның халық арасында мүлдем ешқандай беделі болмады деп айтса да болады. Сондықтан 300 партиясы халыққа ешқандай жақын болмады деп ойлаймын. Сондықтан және де 300 партиясының ең басты ондай беделі болмағандығы мықты басшылар болмады. Коммунистік партия болды. Мықты бірінші кезекте мықты басшылар болмады. Коммунистік партия болсын, демократиялық партия. 300-ға. Әліби Жангелдинше. Әліби Жангелдин, мысалы, Әліби Жангелдинді. Әліби Жангелдин қазіргі таңда қандай адам ретінде қарастырады оны? Әлихан Бөкейханмен салыстырса, Мыржақып Дулатұлымен салыстырса. Ол кісілермен қатар тұлға ретінде қарастыратынына сенімдімін. Өйткені ол кісіге әйтпесе көшелерге атын бермеуші еді, мектеп оқу орындарына атын бермеуші еді. Ол кісіні де кәдімгі үлкен тұлға ретінде қарастырады. Ал енді мен бұл жерде Әліби Жангелдин как раз. Әліби Жангелдин өте мынандай мен ойымша былай көптеген сұрақтар тудыратын тұлға. Неліктен Әліби Жангелдиннің көшесі бар, неліктен Әліби Жангелдиннің ескерткіші бар үлкен, иә. Ал былай қарасақ, Әлихан Бөкейханның Алматыда бір көшесі 3 километр, кішкентай ақ, неге ескерткіші жоқ дегендей. Себебі сол кездегі бірінші билікке Әліби Жангелдин өте ыңғайлы тұлға. Себебі КСРО-ның адамы, иә, қызыл. Ал атеист, қызыл, иә. Өте ыңғайлы тұлға. Красный деген бір түрлі естіледі екен сен. Қызыл үкімет еді ғой. Иә, красный деген сияқты болып тұрды. По красному жүрген ғой сонда. Ал Әлихан Бөкейхан сол кездегі билікке де, қазіргі кездегі билікке де өте ыңғайсыз тұлға. Себебі революционер ғой. Революция деген. Себебі бірінші кезекте ол демократ дегендей сияқты. Иә, демократ және де барлығымыз біздер осы Алаштың идеясымен оқып үйреніп өмір сүрсек, онда қазіргі биліктің өзіне де қиын болар еді дегендей. Сондықтан менің ойымша Әлихан Бөкейхандар және де басқа да Алаш зиялыларына өздеріне тиесілі құрметті беру кішкене қиындау қазіргі билікке. Жүйелейікші, сонда қазақтың жерінде екі автономия болды, бір партия, 3 партия болды ма сонда? Партиялар болды, кішігірім. Беделгісі 300, Алаш, сосын? Мысалға 300 партиясын Алаш партиясымен бір деңгейге келтіруге де болмайды. Себебі сол кездегі жаңағы КСРО-ның шенеуніктері, қызылдар, сол кезде де атап өткен болатын. Алаш партиясының беделі өте мықты, себебі оның басшылары деген өте беделді, ал 300 партиясын оған қарсылық көрсететін ешқандай мүмкіндігі жоқ, себебі 300 партиясында ондай беделді тұлғалар жоқ дегендей сияқты. Ақжол партиясы сияқты болған ғой. Ақжол партиясында әйтеуір біздер 1-2 адамды танимыз ғой, ол кезде 300 партиясында Жангелдин таниды адамдар. 300-дағы тұлғалар кім мысалы? Мен шыны керек. Жангелдин, Сәкен Сейфуллин болды. Мен соған сұрақ келтірейін деп жатырмын. 1917 жылы, соған көшек, 1917 жыл деп ойлайық. Қазақтар сонда бәрібір бірге алмады ғой, бөлініп жүр ма сонда? Иә, сол кезде де. Кім қай жақта? Кто за кого? Менің ойымша мынандай нәрсе бар да. Біз қазір жалпы мен өзім оқыған Британ тарихын қарайтын болсақ, британдықтарда мынандай нәрсе бар да. Ол өзінің ескі тарихын қазбаласа да, жаңағы нәрселерді барлығын мойындай береді.
бір идеал ретінде қарастырмайды. Мысалы Лондон қаласында шотландықтардың жаңа кезінде болған басшылары, генералдары келіп өртеп кеткен кездері бар ғой. Сол өртеп кеткен кездеріндегі сол ескерткіштері әлі де бар. Олар туралы институттар бар. Біз оларды мойындаймыз деген сияқты ғой. Ничего страшного. Ол британ тарихында ол нәрсе бар да, бірақ біздің қазақ тарихында бізде ол нәрсе мойындалмайды. Себебі кезінде Назарбаев айтып кеткен ғой, біздің тарихта ұялатын нәрсе жоқ деді да. Сол бізге девиз болып кетті. На самом деле ұялатын нәрселер өте көп болды. Бізді жаңағы алашты шектен тыс идеал қылып жіберген сияқтымыз да. Басқа ұлттардан ұялатын нәрсе. Неге қазақта көп репрессия болды? Себебі бір-бірінің үстіне арыз жаза берген. Кім айтты көп репрессия? Тек қана вот мен келіспеймін осы, мысалы көбісі айтады, ойбай Алашорда, совет үкіметінде только сол Алашорда ғана көтерілді, қалған бәрі тып-тыныш. Украина, мысалы Украинаның революциясы номер 1 революция болды. Сан жағынан болсын ше, мен көрем да, Украинада да ашаршылық болды. Голодомор. Ты хочешь как в Украине, чтобы? Жоқ, Украинадан бөлек Беларусь, андай жаңағы Башқұртстан, батыс елдер бар ғой, Ресей империясындағы барлық жерде сондай болды, революциялар болды ше. Соларды айту керек деп ойлаймын. Окей, енді сол бізде жаңағы ғой алаштағы неге біз солардың бір-біріне жасқан доностарын, яғни сатқындықтарын барлығын ашпаймыз? Не үшін халқымыз қорқады? Идеология жоқ қой, и так-то идеология жоқ, бірге алмай жатырмыз. Мына жақта кезінде алашта да сатқындар болды десе, вообще быт болып кетейін деп тұрмыз ғой. Хотя өйстіп алашпен біріктіріп алып кейін. Ал негізі менің ойымша деген алашты неліктен біздер қазір халық ретінде, бұқара халық ретінде асақтап жатамыз, былай қарасаң, биліктің оған ешқандай да әсері жоқ. Қазақта тиісуге болмайтын екі тема бар, Қонаев, Алаш қой. Неліктен? Себебі алаш соған тұрады деп ойлаймын. Мысалға, неліктен біздер лайық, неліктен біздер алаш жаман деп айтуымыз керек. Ал соған келейік шал. Қай жері, қай тұрғысы жаман деп айтқан жоқпыз. Орыстарда мынандай сөз бар. Мы говорим о мертвых только лучшие, хорошие, или совсем ничего деген. Или только правду. Неге біз тек қана шындықты айтпаймыз, егер жақсылықты айтқымыз келмейтін болса. Мысалы, менің ойымша. Алашты жамандайтындай қандай олардың жаман сөз айта бермеші. Комментарий кететін сияқты кезде қорқып отырмын уже. Неліктен біздер алашты жақтаймыз, неліктен алашты жақсы дейміз, соған лайық болды әбден дегендей. Ол кездегі менің ойымша мынандай секілді. Өйткені біз өзімізді алашпен ассоциация жасаймыз ғой. Және алаш жеңілді, репрессияға ұшырады. Сондықтан біздің халімізде қазір жаңағыдай Әлімжан бауырымыз айтқандай бір жақсы, күшті, еуропалық деңгейде, орысша айтқанда благополучиеде емес те. Сондықтан алаш болған кезде бізде благополучиеде болатын бек деген ассоциацияның әсерінен бір ешқандай бір кір шаң жуытқымыз келмейтін секілді да. Бірақ негізінде жоқ нәрсені сағынамыз ғой біз, болмаған нәрсені сағынамыз. Мысалы, жаңа бағдан бері айтып отырық. Ондай мысалы. Бекіс қалайсың? Ассалаумағалейкум. В общем, жаңа айтып отырсыздар, мысалы, егерде деген көп сөзді көп айтып жатырмыз, мысалы ше. Егерде екеуі біріксе ше, мысалы, екеуі бірікпей қалса ше деген сияқты ше. Сонда екі мемлекет болып, Корея сияқты екі мемлекет боламыз ба деп, егерде деген көп та. Бізде екі түрлі архив бар. Оның біреуі осы Қазақстанның архиві, КСР-дан мұра болып қойған, және Мәскеудің архиві. Мәскеудегі архивті бізге түсінікті, оны ашып ала алмайтынымыз. Бірақ Қазақстандағы архивті ашып көруге болады ғой. Не себептен біз оларды ашпаймыз? Ерлан братан, тағы бір архив бар бізде, атам солай айтқан деген. Рас қой, қазақтың тарихы бәрі. Одан мықты архив жоқ. Қазір біз келеміз, яғни Алашордаға қатысты скептикалық көзқарасына. Бірінші жүйелеп алайықшы. Кезінде сол қазақ жерін әлі бірге алмай жүрміз, әртүрлі партиялар бар, әртүрлі автономия құрылайын деп жатыр деген сияқты. Сонда қай кланда кімдер болды? Мысалы, Әлихан Бөкейхан бастаған жігіттер олар кімдер? Әлихан Бөкейхан бастаған жігіттер олар бірінші кезекте демократтар, бірақ олар аттарымен кімдер олар? Біздер қызығы, мысалға алаш қозғалысы деген кезде әрдайым ана суретті еске түсіретін сияқты. 15 адамнан бөлек бір фото бар, 3 адам тұрған тек қана. Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынов және Мырза Абдуллатұлы. Сосын тағы да жаңа 15 адам тұрған Алашорда үкіметі. Сол ғана сол алаш қозғалысында сол ғана адамдар болған секілді. Бірақ негізі алаш қозғалысы жалпы Қазақстанның батысын, солтүстігін, шығысын қамтыған үлкен бір қозғалыс болды. Мысалға, алаш энциклопедиясын алып қарасаңыздар, сол энциклопедияның өзінде 1000-нан астам тұлғалар бар. 15 тұлғаны айтайықшы, 15-ін бәрі сол ішіндегі танымал кімдер?
Әлихан Бөкейхан болды, Мағжан Жұмабаев болды, Міржақып Дулатұлы болды, Байтұрсынұлы болды. Ахмет Байтұрсынұлы Әлихан Бөкейханнан үлкен ба жасы? Суретінде Әлихан Бөкейхан 1866, Ахмет Байтұрсынұлы 1872. Яғни 6 жас кіші. Бәрі негізі қатарластар ма? Мағжан Жұмабай Жоқ, Мағжан олар 20 жас. Мұстафа Шоқай, Міржақып Дулатұлы олар кейінгілік ретінде саналып. Солардың інілері ретінде шәкірттері дегенде. Мұхтар Әуезов мысалға барлығы да сол кейінгілік. Осы бізге негізі неге дәл Мағжан Жұмабай, неге Ахмет Байтұрсын танымал болды? Олар әдебиетте оқығаннан кейін ғой. Әдебиетте өлеңдерін оқимыз да, сөйтіп мейнстрим болып қалды олар. Мейнстримнен бөлек мысалға Ахмет Байтұрсынұлының өмірін алып қарасаңыздар, осы қазақ елі үшін қаншама қиын ауыртпашылықтарды басынан өткізгендігін көреміз. Сондықтан да олардың аты өшпейді деп ойлаймын. Осы Әлихан Бөкейхан бастаған жігіттер бар, тағы қандай бар параллельно? Кімдердің тобы болды? Алашқа қатысты ма, әлде Алашқа қатысты? Сол заманда қазақ жерінде болған сол заманда мысалға сол заманда екі үлкен топты қарастырса болады. Бірінші кезекте ол жаңағы Алаш қозғалысы, біздің айтып кеткен адамдар, және де дәл соларға ойлары, позициялары түбегейлі қарама қарсы бұл қызыл әскердің, қызыл биліктің құрамына кірген қазақ зиялыларын келтірсек болады. Жаңа Сәкен Сейфуллин бірінші кезекте. Сәкен Сейфуллин, Тұрар Рысқұлов, Мұхтар Әуезов. Неге Түркістанды айтпаймыз? Неге Түркістанды айтпаймыз? Жаңа сұраққа қайтадан оралсақ. Неге тек қана Алашты айта береміз? Қазақ деген кезде Түркістанда болды ғой. Түркістанда кімді айтамыз? Мұстафа Шоқай, сосын біз Мұстафа Шоқай деп не үшін тек қана оны ғана айтамыз? Өйткені бізге тек қана соның қалған жазба деректері ғана болғандықтан ба? Не болмаса Мұстафа Шоқайдан басқа Түркістан үкіметінде ешқандай адам болмады ма деген сұрақ. Тынышбаев бар. Тынышбаев та бар. Неге оларды мен білемін? Неге айтпаймыз? Жоқ, жаңағыдай екі қызыл мен Алашорда екеуі бір-бірінің позицияларын қарсы дегенде Түркістанға да қарсы ғой. Мұхамеджан Тынышбаев, мысалы Қоқан автономиясының алғашқы басшысы. Одан кейін Мұстафа Шоқай Тынышбаевтың ізбасары. Барлығы да Алашорда үкіметіне кірген болатын министрлер ретінде деген. Бехбуди дегенде жоқ па? Бехбуди. Өзге ұлттарды мен шыны керек білмейді аттарын. Ал негізгі жаңа Қоқан автономиясы, Түркістан автономиясынан қарайтын екі үлкен ірі тұлға қазақтардан шыққан, Мұхамеджан Тынышбаев пен және Мұстафа Шоқай барлығы да Әлихан Бөкейханнан, Ахмет Байтұрсынұлының арттарынан ерген серіктестері. Мұхтар Әуезов қай жақта? Мұхтар Әуезов алаштықтармен. Енді мынандай сұрақ менде. Алаштың зиялылардың барлығы репрессияға ұшырады. Неге Мұхтар Әуезов тірі қалды? Сосын оған неге Абай жолы кітабын жазуға рұқсат берді? Бұл жерде бір Мұхтар Әуезовтың кеңес өкіметіне не үшін жақты деген сұрақ туындап тұр. Және Бауыржан Момышұлының Мағжан Жұмабаевпен кездескендегі сөздері нені білдіреді? Қолы жоқ деген кез ба? Көрдің деген? Ол реніші Мұхтар Әуезов мен конкретно айтамын, Мұхтар Әуезов сатқын дейтін адамдар өте көп. Мен білмеймін, мен айта алмаймын. Сәбит Мұқановты да солай айтады. Сәбит Мұқановты мүлдем, мысалы Сәбит Мұқановты Мұхтар Әуезовтың қатарына мүлдем жатқызуға келмейді. Қазір онда оны жауап ретінде айтамыз, бірақ бұл сұрақты бәрібір қою керек қой енді. Біздің негізі осы подкасттың тақырыбы осы Алашорданы сатқан кім деген сияқты болайын деп тұр ғой, Құдай қаласа. Сонда Мұхтар Әуезов біріншіден Алашорданы сатты десек, ол қалай сатты? Кімге сатты? Екіншіден, неге ол кісі репрессияға ұшырамады? Әлде ол сол уақытта саясатқа қатты араласпады ма? Әуезов деген негізі соғыстан кейінгі бізге сөйтіп көрінеді, потому что соғыстан кейін ондай репрессия болған жоқ қой. Репрессия кезінде мүмкін ол басқа жұмыстармен жүрді ма деген сияқты. Ол Мұхтар 97 жылғы ма? Мұхтар Әуезов, 1897 болса, 20 жаста ғой сол кезде. Алашорда үкіметі болған кезде 20 жаста. Барлығы Мұхтар Әуезов, Мағжан Жұмабаев, Міржақып Дулатұлы шамамен замандастар, қатарластар. Ал неге Мұхтар Әуезов аман қалды, репрессияға ұшырамады? Себебі жаңағы Ахмет Байтұрсынұлының өзінің жаңағы естеліктерінде айтады ғой, осы Мұхтар сен аман қалшы, біздің аманатымыз болшы, біздің жаңағы көзіміз, біздің естелігіміз болып қалшы дегендей, Мұхтар Әуезовке өздері сөйтіп
уәжін айтады. қатты араласпай ақ қой деді ма саясатқа? Ең бастысы сен тірі қал дегендей сияқты. Ең бастысы сен тірі қал, сен жалпы қазақ қоғамына пайдаң көбірек тие берсін дегендей сияқты. Сондықтан бұл жерде Мұхтар Әуезовтің өзінің бір түбегейлі қабылдаған шешімі деп ойламаймын. Жоқ, мен кеттім, мен Алашқа қарсымын дегендей жоқ, ондай ештеңе болған жоқ. Бұл жерде жаңағы Алаштың аға буындары Мұхтар Әуезовке осы жолды таңдауына рұқсат берді деп айтса болады. Сондықтан Мұхтар Әуезов Алаш орданың мүшесі, сонда идеологиясын соңына дейін сақтап келген адам болып тұр ма? Сақтап келген адам, сатып кетті деп айтуға мүлдем келмейді, себебі жаңағы Ахмет Байтұрсынұлдар өздері сондай рұқсат берді деп айтса болады. Мұхтар Әуезов ең бастысы сен аман бол деген. Мысалы сенің жауаптарыңда ше қайта шындықты айту керек деген кезде менің ойымша деп тек қана жолатқым келмей жатыр. Не үшін? Не себепті? Алашқа деген махаббаттан туындап жатқан нәрсе ма? Ал қай жері нақты біз сол жерлерге келтіріп, мысалы Алаштың осы жері дұрыс емес, осы жері дұрыс емес дегендей. Мысалы саяси тұрғысынан алған кезде Алаштың қолынан келмеген заттар көп болды. Өздерінің автономиясы бір 2-3 жылдай ғана өмір сүрді. Милициясында бар жоғы бір 10 мың ғана адам болды, өзінің қорасы болмады дегенде. Бірақ жоқ, мен олардың жасаған еңбектерін жоққа шығармаймын, көп нәрсесін мойындаймын, айтып та бере аламын. Но біз неге жаңағы тұлғаларды жасыра береміз? Неге айтпаймыз? Қандай қателіктер жіберді? Неге архивтерді ашпаймыз? Жоқ, оны кейін 30 жылдары көретін сияқтымыз ғой. Қазір ол архивтер 30 жылдарға келеміз қазір, сол кезде шығатын сияқты. Ал менің жаңа айтайын дегем, айта салайын. Мысалы 17-ші жылда Алашорданы кім сатты деп жатсыңдар да. Сатты дегенде мысалы Алашордамен бірге жүріп сонда бүйтіп сатып кетті ме или изначально басқа өзінің мысалы қызы кәдімгі кейбір адамдар шынымен де кейбір адамдар емес көп адамдар қазірде бар мысалы коммунистік ойларды сол ойларды ұстанатындар қатарында болды деді. Бар. Ислам дінін не істейтіндер жаңағы Түркістан автономиясында олар бөлек өзінің идеялары бар. Олар сенеді. 3 идея бар да сол кезде. 3 партия бар. Қалай сонда мысалы бір-бірін қалай сонда үшеуі сатады. Мысалы ол кезде мысалы ондай жоқ қой. Тек мен ғана дұрыс деген ондай ешкімде жоқ сияқты. Жаңа Алаш қозғалысының құрамында Алашты міне толық былай сатып кетті деген тұлғаларды мен атап кете алмаймын. Мысалға айтатын бізде кімді? Ахмет Байтұрсынұлын айтады. Алашқа қызмет жасап жүрдім. Бір кезде жаңа КСРО орнаған кезде КСРОның құрамында жаңа еніп кетіп, сонда қызмет атқардым деген. Бәрі сөйтті. Бірақ бірінші кезекте жаңа Ахмет Байтұрсынұлы болды. Сосын Ахмет Байтұрсынұлы өзінде айтатыны бар ғой. Жаңа болашақта мені бір Алаш қозғалысын сатып кетіп КСРОның құрамына өтіп кетті деген ой туындамасын дегендей сияқты. Андай түркістандықтармен үлкен бір раскол бар да, қазақша деп айтатын еді. Бүлік па? Бүлік деп айтуға бола ма, бөліні деп айтуға бола ма? Бірінші дүниежүзілік соғысқа қатысты ғой Ресей империясы. Сол кезде братана халықтарды жаңағы тыл еңбегіне артуға Түркістаннан 500 мың адамды алып бару керек деген кезде алаштықтар қолдады сол нәрсені. Өздерінің идеяларын газет журналдармен қарсыласпаңдар, бірігіңдер, жұмыс жасаңдар деген кезде түркістандықтар агрессивті, радикалды түрде қарсы болды да ол нәрсеге. Сәкен Сейфуллин не істеді, немен айналысты? Сәбит Мұқанов не істеді, немен айналысты? Сәбит Мұқановтың басын ашылайық алдымен. Сәбит Мұқановтың Алаш қозғалысының құрамында болған жоқ. Және де маған ненің құрамында болды? Сәбит Мұқановқа Кеңес одағынан құрылуы өте ыңғайлы болды. Неліктен? Себебі Кеңес одағынан басты позициясы не болды? Байлардың көзін құрту, жаңағы кедейлердің шаруалардың жағдайын жасап, барлығы бір орта тап құрастыру. Әйелдер теңдігі дегенде қызықтырған шығар. Бақытсыз Жамал жай жүрген кезде. Біздегі Бақытсыз Жамал Сәбит Мұқанов жазды ғой, спонсор болып қоймай. Мынандай нәрсе бар да. КСРОны орнатқан кезде байлардың барлығы бір жаман деген ойда қалыптасып кеткен да халықтың арасында, елдің арасында. Әлі күнге дейін бар ол көзқарас. Негізінде КСРО құрылғаннан кейін барып оларды жаман қылып көрсетті ғой. Оған дейін байлар да негізі дұрыс еді ғой. Әрбір бай өзінің қарамағындағы елге қарасып жүретін болған. Не себепті онда жаңағыдай КСРОның саясатын жаңағыдай байларды құртып түбірімен жойып барлығын бір тап қылу деген нәрсесін қолдады деген нәрсеге не үшін келеміз? Ол бізге КСРО тарапынан навязанный тарих емес па?
кезінде мүмкін. байлар жойылсын десе, бір бай айтыпты ғой, байлар жойылсын деймін, кедейлер жойылсын десеңдерші деп. мысалы жоқ, мен мысалы білетінім мына алаш орда үкіметі құрылған кезде, және енді бір еңбектерімді айтып өтейін, солардың идеясы мен жаңағы газет журналдары себебінен қазақтар сол кездегі Ресей империясында ең алғашқы автопром ашылды Семей қаласында. Автопром? Иә, автомобильный промышленность. Семейде? Иә, бір-ақ жыл ғана жұмыс істеді, кейін жабылды. Не шығарды ол жерде? Тазик шығарған жоқ па? Жоқ, кәдімгі автомашина шығарды. Автомобиль жасап шығарды. Сосын ең алғаш жаңа телеграф пен телефон линиясын жүргізді. Сол жүргізген олар сол кездегі қазақтың байлары болған тұғын, Үшкемпіров деген сияқты. Оның барлығы негізі бар, бірақ бізге КСР тарапынан жаңағыдай байлар жаман деп көрсетілгеннен кейін, мысалы біз Абай жолын оқы, әрбір қазақ оқу керек деп айтқан кезде, Абай жолын негізі цензурадан шыққан кітап ол. Ол мысалы көп қиянаттар бар деп айтуға да болады. Арақшы дегенше. Мысалы Әйгерімді ғана мақтап көрсетіп, ділдәнің деңгейін төмен түсіруі, Тәкежанға қиянаты деген сияқты. Абайдың арақ ішті дегенше мысалы. Арақ ішсе болмай ма? Сенбеймін өзімше. Жоқ, негізі мысалы діни адам Абай кезінде. Сол кезде мысалы Абай жолын қарайтын болсақ, Қодардың өзінде бір анандай көрсетті, негізі әділетсіз жасалады деген сияқты кітапта. Бірақ ол жерде жаңағы Құнанбай ол өзі берген жоқ қой үкімді. Абайдың Қодарға көзқарасы жақсы болды? Жоқ, бұл жерде оны өлтірген кезде Құнанбайдың шешімі болып жатыр ғой, не үшін оны өлтірді деген. Сол кезде біз қарайтын болсақ, ол өзінің шешімі емес, кәдімгі ғалымдармен ақылдасып Абай арқылы және Абайдың қасындағы Абайға қарау үшін жіберген жігіттері бар ғой, сол арқылы медреседен жаңағы ұстаздарынан, ғалымдардан сұратқан, осындай ашық күнә жасалды, ұсталды деді. Оның жазасы қандай деп сұрағанда, Құнанбай ол өзі осындай жасадың екен, бұл сені өлтіру керек деген сияқты ондай нәрсе болмаған да. Сонда ислами мемлекеттің талаптарын орындап, ғалымдардан сұрап сондай. Негізі Құнанбайдікі, иә, Құнанбай өзі сондай полуавтономия деп айтсақ та болады. Себебі Кенесарының әскеріне қарсы отрядтарын жіберген кезде Ресей империясы, Құнанбай сол Ресей империясына көмектескен. Бірақ ол сыртқы жағында көмектескенмен өзінің жылдам шабандоз жігіттерін алдын ала жіберіп отырғанда Кенесарыға, сен мына сайдан ұстап алмақшымыз, сен егер шамаң жетпейтін болсаң басқа жерге кетіп қал деген сияқты. Контрразведка. Оны түсініп тұрмыз, Абай жолында Құнанбайды онша емес қылып көрсеткен, на самом деле жақсы адам болған деген сияқты. Медресе соққан, енді өз қажылыққа барған. Мақұл, Сәбит Мұқанов сонымен ол Алашордаға қатысы жоқ. Алашорданы сатты дегенде қалай сатады? Мысалы, Алашорда болады, үстінен донос жазып жібере ма? Сатты дегенде не айтады? Алашорданы сатты деп айту керек емес. Себебі сатушы болған жоқ. Оның мүшесі болу керек жоқ. Ол Алашқа түбегейлі қарсы болған адам. Өзімен өзі Алашқа қарсы болған адам. Мысалға, мен Сәкен Сейфуллинге түсіністікпен қараймын. Оған ешқандай да былай қарасаң хейт жоқ. Сәкен Сейфуллин не істеді? Сәкен Сейфуллин қызыл КСР құрамында болып, жалпы қазақтың жалпы қазақ елінің дамуына үлкен үлесін қосты, бірақ Алашқа ондай аса кедергі келтірген жоқ. Сәкен Сейфуллин ба? Ол да кеңес үкіметін жақтады. Бірақ ол кеңес үкіметін жақтады. Оның енді өзінің түсінігі сондай. Маған кеңес үкіметі ұнайды болды. Ол үшін біздер адамды ол үшін біздер жамандай алмаймыз. Себебі оның кеңес үкіметі ұнады, жақсы, оны ол жақтады, бірақ оны жақтай тұрып, ол Алашқа қарсы аса қатты бір кесірін тигізген жоқ. Оның жазған бір романы бар, Тар жол тайғақ кешу деген, сол жерде алаштықтарды теріс персонаж ретінде көрсететін. Ал Сәбит Мұқанов маған неліктен ұнамайтындығы, Сәбит Мұқанов менің ойымша өзінің бір жеке бір принциптері болды ма, өзінің жеке принциптерін бүкіл елдің мүддесінен жоғары қойды ма, сондықтан мүмкін Алаштың беделін көре алмаушылықта болды ма, өте қатты жамандап жазған болатын. Тайғақ кешуде бір күшті жер бар. Сәкен Сейфуллин 1916 жылы тылға адамдарды жіберу үшін не болған ба? Санақ болған ба? Санақпен айналысқан, бір қызық бір не бар, бір факт бар. Ахмет Байтұрсынның көк есектерге деген өлеңі бар ғой. Қинамайды абақтыға жапқаны деген. Иттің қапқан, өзінің ауылдың иттің қапқаны. Соны кімдерге арнап жазған дегендей. Ақтөбенің фанаттарына. Ақтөбенің фанаттары футзалда, оны жақсы біледі ғой. Кімдерге арнап жазды дегенде, сол жерде Сәбит Мұқанов бар мысалы. Сонда өлеңнің атауы көк есектерге болатын. Неге?
Неге? Көкесектерге болып соларға мүмкін теңеген шығар. Туы көк болған жоқ па Алашорданың? Бірақ енді есектің қандай қатысы бар Алашқа? Көкесектерге деп ұйқас келгенсің. Ұйқас келген ғой. бірақ бұл жерде мәселе көкте емес. Шакалдарға деген сияқты. Мәселе бұл жерде түсте емес көк дегенде, иә. Бұл жерде мәселе есектер дегенде сияқты ғой. Және де сол жаңағы өлеңнің Сәбит Мұқанов, сосын тағы да басқа да бір көкесек деген бір тіркес болған шығар қазақта. Мүмкін қазақта мүмкін бір тіркес бар шығар, көкесектің бір аса бір мағынасы бар шығар, бірақ жалпы соларға арналған. Бірақ оның ішінде Сәкен Сейфуллин жоқ. Мен оған толық сендім. Себебі Сәкен Сейфуллин, жаңағы Ахмет Байтұрсынұлы болсын, басқа да алаш зиялылар болсын, оларға бір қақтығыстары. Кеңес үкіметін жақтағандар. Қазір бір сұрақ қоямын да сосын сен таңдаймын. Кеңес үкіметін жақтағандар, Алашорда адамдары, олардың бір-бірімен қарым-қатынасы қандай болған? Сәкен Сейфуллинмен мысалы Мағжан Жұмабаев екеуі кетіп бара жатса. Иә, осы жерде жаңа Сәкен Сейфуллин алаштар ешқандай бір қарсылығы болмады дегендей сияқты. Екеуі барлығы бір-бірімен жақсы амандасып жүре берген деп ойлаймын. Украинаның Рада думасындағыдай төбелесіп кетпегендей. Иә, ондай төбелес жоқ деп ойлаймын. Лайк басып жүрген. Ал Сәбит Мұқанов, мысалы Ахмет Байтұрсынұлын сол кездегі қазақ КСР-нің энциклопедиясына енгізгісі келген кезде Сәбит Мұқанов бірінші кезекте қарсы болған. Жоқ, оны енгізбеңіз дегендей сияқты. Енді тағы да бір байқайтын болсақ, мысалы Сәбит Мұқановқа деген өзің көзқарасыңды айтып отырсың ғой, енді осындай ойым деп. Енді жеке көзқарасыңа ешқандай әңгімем жоқ, бірақ бұның барлығымыз білеміз да, Сәбит Мұқановтың Сәбит Мұқановтың жаңа сатқындығын жасаған, сатқындық емес, қиянатын, өйткені ол ашық деректерде бар да, оны барлығымыз білеміз. Не қиянат жасаған сонда? Таныс болғанда итакта өліп тұрмын, мына жақта Алашорда кеңес үкіметінің идеясына келмейді деген соны. Жоқ, келмейді деген кезде келмейді емес, конкретно не жасалып жатыр, әскерін қалай құрып жатыр, қандай пландары бар деген сияқты сол нәрселер ғой. Бізде ол Сәбит Мұқанов ашық болғаннан кейін сен өз көзқарасыңды білдіріп жатсың да, қарсы дегенде ше. Мен жаңағы сөзге қайтып айналып келіп жатырмын. Егер Алашорда үкіметінің тұлғаларын архивтен ашатын болсақ, мүмкін қазіргідей ойда болмас па едің? Мағжан Жұмабаевтың да бір мысалы сен Сәкен Сейфуллиннің қызылдарымен болды, бірақ бір-бірлерімен жаңағы қарым-қатынастары Алашордамен жақсы болды деген сияқты сөздерді айтып отырсың ғой. Өйткені Сәкен Сейфуллин туралы ашық деректерде шыққан жоқ та ол туралы мәліметтер. Егер ашылатын болса көзқарасың өзгере ме, өзгермей ме? Біздер мысалға не болар еді деген, қызық басталды. Не болар еді деген, ал неліктен сен сенімдісің, егер де архивтерден сондай заттар шығады деген. Көзқарасың өзгеретін бе еді, жоқ па еді деп сұрап отырмын. Мен көзқарасым, егер шындық ашылатын болса қабылдай беру керек. Ол жерде ешқандай ұялатын ештеңе жоқ. Ол сатқындық жасай ма, қиянат жасады ма, сол кезде сондай болған шығар. Әрине, мысалы қазір мен көзқарасым идеализировать етуге болмайды да, Алашорда үкіметін. Көзқарасым мынандай, көзқарасым қазіргі таңда белгілі бір жаңа фактілерге, қолымызда бар жаңа фактілерге байланысты мен қазіргі позициям мынандай. Ал егер де мысалы бір 10-20 жылдан кейін жоқ, мысалы Әлихан Бөкейхандар мынандай болыпты екен, олар өзінің еліне, халқына мынандай қиянат жасады екен десе, онда әрине менің де позициям өзгереді. Себебі мен өзім білетін фактілеріме байланысты өзімнің позициям қалыптасады. Бірақ менің онда тұрған не бар? Онда тұрған не бар, адам біздер деген күнде өзгереміз ғой деген. Сондықтан ең бастысы жаңағы ақиқатты. Онда тұрған не бар деген сұраққа жауап. Просто біз білмейтін нәрсемізді идеал жасауға болмайды деген ой тұр артында. Біз білмейтін тұлғалар жайлы, нақты толық білмейтін тұлғалар жайлы, біз оларды идеал тұтып, осыны бір жаңағыдай біз көрдік қой, мысалы Ирина Қайратованың Дутқа берген жаңағы сұхбатында 7 мүсіннің ішінде Әлихан Бөкейханов тұрды. Ол деген сөз оны жаңағыда идеал жасағанда, мысалы Дінмұхаммед Қонаев, жаңа сен айттың, қазақтарда 2 тақырып бар, тиісуге болмайтын деген сияқты. Ол Дінмұхаммед Қонаевта да сол жаңағы идеал жасап жіберген да. Сондықтан біз мен мысалы Ералмен келсем, ешкімде идеал жасаудың керегі жоқ деген сияқты. Менде де ешкімде идеал жасаудың жоқ, бірақ маған ең бастысы қазіргі істеген жұмыстар ұнайды, қазіргі білетін жаңа фактілер маған ұнайды, және де соларға байланысты соларды оқу барысында, соларды зерттеу барысында менде соларға ұқсап бақым келіп өзіме еліме қызмет еткім келеді. Ғана идеал қыламыз, қалған бәрі идеал емес қой, брат.
болды. бұл жерде сен айтып жатқан сол жоқ, ол жерде бізге істеген істерін айта берсек болады ғой, бірақ ол істеген істеріне байланысты оның кез келген айтқан сөзі дұрыс, или кез келген бір ісін бір басқа бір сөздермен мағынасын мүмкін былайша істегісі келген шығар, ойлары мынандай болған шығар деген сияқты ақтап алу тұрады да, егер идеал жасайтын болсақ ше. Сондықтан біз жаңағы Алашқа деген махаббаттан туындайды, идеал жасағандықтан біз олардың кейбір кемшіліктерін көрмеуіміз мүмкін. Ерлан, бірақ сенікі өте түсінікті да, бірақ қазаққа қазір керек сондай идеология. Біз вообще бірге алмай жүр. Біз қазақ не вообще бірге алмаймыз ғой. Екеуміз бір нәрсеге бірге алмаймыз мысалы. Есікмен мақтану дегенде бар ғой бір. Иә, бір хотя бы Алашпен мақтансақ. Неге мысалы мен Алашпен мақтанғым келеді? Себебі Алаш зиялыларын әрдайым бір айтып жүрген бір сөздері болатын, қазақтың басын не қоса алады деген. Қазақтың басын тілі қоса алады. Тіл, ортақ тіл. Сондықтан Алаш зиялылары жаңағы ғылымға, білімге, әдебиетке өте көп көңіл бөлген. Мысалға абайды еткен Әлихан Бөкейхан дейді. Неліктен? Себебі абайдың жаңағы өлеңдерін алғаш болып шығарған Әлихан Бөкейхан. Абай еткен Әлихан Бөкейхан деп ешкім айтпайды ғой, брат. Тарауезов деп айтады. Білетін. Өйткені абайдың жаңағы өлеңдерін баспадан алғаш болып шығарған Әлихан Бөкейхан. Абай қайтыс болғаннан кейін. 1910 немесе 11 жылдары жаңа Қазан қаласында сол баспадан шығарған алғашқы Әлихан Бөкейхан. Жалпы Әлихан Бөкейхан түсінігі сондай болған, қазақтың басын қоса алатын сол тіл, негізі әдебиет ортақ деген. Бір сұрақ бар, осыдан шығады. Мысалы жаңа Ресей үкіметі жаңа Әлихан Бөкейханов барлығын Ресейге жіберді да, яғни сияқта орыстанып кетіп қазақ тілді ұмытып кеткендер. Мысалы бірінші сұрақ, сол жерге оқуға барғанда қанша жыл оқыды? И тілін ұмытып, мысалы өңшең орыстармен жүреді, ұмытып кетпей ме? Қазір қазақтар сияқты десең де мысалы рэп оқып кеткен. Біз өткендегі Қытай тақырыбында талқылаған кезде анау бар еді ғой, жұмсақ күш деген ше. Оқуға барған кезде сол жұмсақ күштің әсерінен Алаш үкіметінің мүшелерін біз білеміз, жұбайлары татар болғандарын, орыс болғандарын. Жұмсақ күш әсер етті ме? Олар бәрібір сол жақта ущемление болды ғой. Сен келіп тұрсың, қазақсың. Жоқ, жұбайларын айтып жатыр ғой. Жұмсақ күш әсер етті деп. Иә. Ұстаздар тарапынан, группаластар тарапынан болған жоқ деп ойлаймын мен. Жоқ, егер жұмсақ күш әсер етпейтін болса, мысалы жаңағы бізге анандай құжаты қалып кетпейтін еді жазуы. Біз қателік жасадық, өзге ұлт өкілдеріне үйленіп, сендер олай жасамаңдар, қазақ жазған ба? Өздері үйленіп алғаннан кейін бірақ мен мына жерде айта кетейін, ал өзге ұлтқа үйленгеннен онда тұрған не бар? Біріншіден, давайте осы тақырыпқа кеңінен келейік, как раз биік оянып, сұрақтар көп. Қайын жұрттар бастық губернатор шығар деген сияқты. Жоқ, просто ана жақта Әлихан Бөкейхан мысалы географияны оқып келеді. Тұманды Альбион деген бар екен, Англия астанасы Лондон, ол жақта демократия. Иә, қасында Манчестер деген қала бар, 2 клуб бар екен деген сияқты әңгіме айтып жатса, қазақтың қыздары өкінішке орай сол кезде түсінбеген. Әлихан қойшы, кеттік, ақсүйек ойнаймыз деп. Ол жақта татардың қызымен әңгімелесіп жатса, кішкене оқыған, көз ашық келіп, о, Әлихан какой-то красавчик, что там деп. Келіп Толстойды бір рет ақтарып жіберейік деп. Кеттік екеуміз байқатпай деп. Сұрақ ондай, не үшін қазақ зиялылары сол кезде? Ол деген сөз жаңағы біздің идеал жасап жатқан қазақ деген сөзге уже нұқсан келтіреді. Себебі ол өздері сол өзге ұлт өкілдерін алған соң өздері ел басшысы болғандықтан өздері пример береді халыққа, үлгі ұсынатын. Мен бір кішкене история айтып берейін. ақш үкіметі, ақш мемлекеті Британия империясынан бірінші болып шығып кетті. Және оның көп себептерінің бірі жаңағы отцы основательный деп айтады ғой, Джордж Вашингтон, Томас Эдисон деген, Томас Джефферсон. Сол кісілердің бірінші экономикалық саясаты Британиядан ол кезде навязывать ететін еді. Бостондағы шай ішу деген сияқты Британия өзінің шайын алып береді, Америка міндетті түрде сатып алу керек деген сияқты сондай заңдары бар еді. Сол кезде жаңағы отцы основатели бірінші талапты қойды. Біз тек қана бір күн киіп жыртылып кететін болса да тек қана америкалық тауарды ғана ұстанамыз. Тек Америкада тігілген киімді ғана киеміз деді. Сондай болды да. Ал егер біз жаңағы Алашорда
үкіметтің айтып жатырмыз ғой өзге ұлттан қыз алды деп, олар да халыққа үлгі болатын еді ғой кейін. Бұл қалай біз уже қазақтың жаңа қазақ деп айтатын. Сен үшін проблема ма? Мен үшін ол мүлдем проблема емес. Мен үшін мүлдем проблема. Сондықтан қазақ қыздары главный үйленіп кетпесе болды. Қазақ жігіттері ала берсін өзге ұлттан қыз. Жоқ, бұл жерде қазақ жігіттерін алуда емес әңгіме. Әңгіме елге үлгі болатын адамдардың алуында болып жүр. Мақұл ғой. Ал үлгі болды да сосын татар мен қазақтар үйленді, не қандай бір кері әсері, қандай оның кері әсері болады деген. Кері әсері болады деген кезде менің ойымша жаңағы бірінші тілге әсері болады. Бізге тілге кірме сөздердің көбеюі әсерінен тілімізге орыс тілінің әсері болды. Орыс тілі енді КСРО-ның себебінен болды ғой. Ұрпақ орысша сөйлейді деген сияқты. Иә, орыстарда уже қазақтық колорит бұзылып кететін еді. Балаға тәрбиені бәрібір ана береді ғой. Иә. Ананың сүтімен дариды дегендей ғой, қазақ тілінде сөйтіп айтады ғой. Менің мысалға позициям. Мысалы қазір Алашорда үкіметінің адамдарын айтып жатырық та, олардан ұрпақ қалмады емес, қалды, бірақ кімдер олар? Қай тілде сөйлейді олар мысалы? Кімдерді айта аламыз? Әдетте Әлихан Бөкейханның ұрпағын келтіреді мүлдем деген. Жосқа ұрады сұраған. Жосқа деген не ғой этот. Не үшін біріншіден өзге ұлттың әйелдерін алды, сосын олардың қалған ұрпақтары қалай болды? Мен үшін не маңызды? Қазақ елінің дамуына қызмет етуі. Айсұлтан айтып жатқаның бәрі сонда дәлелі жоқ па не? Сол кездегі орыстардың зиялыларында неге орыс тілінде сөйлемейді, неге біз француз тілінде сөйлеуіміз керек, неге неміс тілінде сөйлеуіміз керек деген болды да. Демек олар тілге өзгеріс енгізілетін болса, онда бүкіл елдің де тілі өзгереді деген сөз. Ол халықтың уже меншігі ол адам. Ол халыққа үлгі беретін адам. Халықтың арасында тарайтын болса, мысалы сол кезде тез таралатын болса, Алашорда үкіметі құрылмай қалуы да мүмкін. Мен үшін ауыр нәрсе ол. Не үшін бірікпеді Түркістан мен Алаш?